Шетелден келген қазақ дәрігері шоспарланған отаның алдында науқастарды тағы бір тексеріп, аурухана дәрігерлермен консилиум жасады. Профессор Жолдас Құлжанов осы күні алғашқы операцияны биіктен құлаған 50 жастағы азаматқа жасады. Оның оң аяғындағы сүйегі майдаланып кеткен. Операция арасында да ең күрделілердің бірі дейді дәрігер. Двойка, да, Хирургтар науқастың аяғына темір құрылғы қойды. Жолдас Құлжановтың жетекшілігімен жасалған күрделі ота 2 сағатқа созылды. Операцияның нәтижелі болатына ақыштан келген профессор сенімді. Операцияны пациент үшін қауіпсіз жолмен жасадық. Енді ол аяғындағы жарақатқа қарамастан бұрынғыда емін еркін жүріп тұрады. Отаны сәтті өтті деп айталамын. Мұнан кейін тағы да бірнеше ота жасаймыз. Сондай-ақ мамандарға шеберлік сабағын өткіземін. Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасымен іскерлік байланысымыз одан әрі жалғасады деп ойлаймын. Ең бастысы бұл келісім мамандардың біліктілігін арттыруда зор септігін тигізеді. Америкада жұмыс істейтін білікті қазақ дәрігер мен Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасы алдағы уақытта тығыз байланыста болмақ. Осы байланысты дамыту мақсатында басқарма басшысы және Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы профессор Жолдас Құлжанов үш жақты келісімге қол қойды. Тараптар меморандум аясында ауыр жарақаттарды емдеу және қалпына келтіру жөніндегі медициналық жұмыстарды бірлесіп іске асырмақ ниетте. Бір жол осындай өзгелет тағы басқа мамандар центрынан осы жерге біздің дәрігерлерді оқытады. Ол бірінші шағы, екінші шағы біз дәрігерлерді сол жаққа беріктіріп жатырмыз. Сент-Луистің клиникаларында оқысын, көрсін, сол білімін артырсын деп. Жалпы мақсатымыз медицина көмектің сапасын арттыру, сапасын көтеру. Жолдас Құлжанов 2 күндік сапар аясында жергілікті мамандарға шеберлік сабақтарын өткізді. Сондай-ақ, сүйектерінің зақымдануынан зардап шегіп жүрген қала тұрғындарына және ауруханада емделіп жатқан пациенттерге тегін кеңестер берді. Лаура Нақпызы, Бауыржан Жүсіпов, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.